Қазіргі заманғы медицина мен фармацевтиканың дамуы арқасында адамның өмір сүру ұзақтығы артады. Мен Мәскеудегі инвестициялық компанияның бас менеджерімін. Біздің компания бір жыл бұрын өзінің мүмкіндіктерін талдап, дәрі-дәрмек өндірісіне қаражат салуды ұғарды. Біз бұл үш бес жылдан кейін өтелетін тиімді жоба екенін түсіндік. Мен фармацевтика саласындағы маманмен, ғылым академиясының профессорымен кеңесіп, олар желатинді капсулада ауырсынуды басатын дәрі шығаруды ұсындым. Мұнда дәрілік түрі таблетка түріндегі препаратпен салыстырғанда тезірек ереді, және аурудың белгілерін жоғалтады. Компания басшылығы капсуладағы ауырсынуды басатын дәрі-дәрмек жобасын мақұлдады, және біз ғылым академиясымен ынтымақтастық жаса бастадық. Профессор желатин капсулаларын өндіру үшін сатып алынатын жабдықтардың тізімі бойынша кеңес берді. Мен машиналар мен басқа жабдықтарды сатып алумен және таңдаумен арналыстым, бірақ мен профессормен үнемі кеңесіп отырдым. Сатып алу ауқымды жоспарланған болатын. Өндіріс технологиясына сәйкес ұнтақты алдымен дағындап, содан кейін капсулаларды толтырып, блистерге салу керек болды. Осыдан кейін таблеткалар картон қораптарға салынған. Фармацевтикалық өндірісте аналитикалық жабдықтың көмегімен шикізат пен дағын дәрі-дәрмектердің сапасын бақылау маңызды. Біз оны да сатып алуды жоспарладық. Профессор алдымен сағатына кемінде 200 мың капсуланың өнімділігін қамтамасыз ететін қатты желатин капсулаларын ұнтақпен толтыруға арналған жабдықты таңдауға кеңес берді. Машина автоматтандырылған басқарумен жақсы сапалы болуы керек. Мен қиын мәселені шешуді ең танымал әдіспен бастадым. Интернеттен іздеу. Әріптестерімнің ұсынысы бойынша мен бірінші кезекте жабдықтың кепілдендірілген сапасына сүйене отырып, еуропалық өндірушілерге жүгіндім. Мен өзім екі компанияны таңдадым, біреуі Германияда, екіншісі Нидерландыда. Оларға электронды пошта арқылы өтініш жібергеннен кейін, үш күннен кейін мен неміс компаниясынан жауап алдым. Ол машинаны жеткізе алатындығын айтты. Бірақ бұл үшін тапсырыс берушінің жеке қатысуы қажет. Өкінішке ора, мен жабдықты түсінбеймін және профессордан менімен бірге жүре ала ма деп сұрауға шешім қабылдадым. Алайда ол жеке себептермен бас тартты. Нидерландыдан келген компанияда электронды хатта ТМД елдермен жұмыс істемейтінін жазды. Бірінші қадам мен үшін сәтті болмады. Білдім, деп жауап безінхадық бала және жалғастырды іздеу шешімдер міндеттері. Қатты желатин капсулаларын ұнтақпен толтыруға арналған ұқсас жабдықты мен екі қытай өндірушісінен таптым. Телефон арқылы бір компаниямен балансқа шықты. Маған спалы сөйлейтін қыз жауап берді. Мен желатин капсулаларын толтыратын машинаны сатып алғым келетінін айттым, және профессорға келісу үшін құжаттарды көрсету үшін маған машинаның сипаттамаларын жіберуді өтіндім. Екі күннен кейін мен нұсқаулықты алдым, бірақ ол толығымен қытай тілінде болды. Мен компанияға құжатты ағылшын тіліне аударуды сұрап хат жібердім, бірақ ешқашан жауап алмадым. Содан кейін мен басқа қытайлық фармацевтикалық жабдық компаниясымен балансқа шықтым. Менеджер маған олардың ТМД елдеріне жеткізілмейтіндігін алдын ала ескерді, және кедендік рәсімдеудің барлық рәсімдері өздігінен өтуі керек. Бұл мен үшін ыңғайсыз болды. Мен машинаны кілтпен сатып алғым келді. Нәтижесінде мен қатты желатин капсулаларын ұнтақпен толтыруға арналған автоматты жабдықты өз бетімше таңдау мүмкін емес деген қорытындыға келдім, және маманға хабарласуды шештім. Маған машина, оның мүмкіндіктері туралы толық ақпарат беретін, біздің капсуламен жабдықты сынақтан өткізетін, жеткізу шарттары туралы аттатын кәсіби маман керек болды. Бастапқыда қытайлық делдалдарды қарастырмау туралы шешім қабылданды. Себебі көбінесе қытайдан өндірушілердің тікелей делдалдары болады. Мен бұл кезеңді қайтадан өткізгім келмеді, және ресейлік делдалдардың көмегіне жүгінуді шештім. Мен келесі критерийлерге сүйене отырып, маман таңдадым. Фармацевтикалық жабдықтарды сату нарығында ұзақ уақыт жұмыс істеу, клиенттердің оң пікірлері, компания сайтында ақпараттың қолжетімділігі, машинаны жеткізудің ыңғайлы шарттары. Осы параметрлер бойынша мен үш компанияны таңдадым. Барлығына электрондық пошта арқылы сұрау жіберіп, мен бір компаниядан жауап алмадым. Краснодарск фирмасы олардың жөндеу бойынша маманы жоқ екенін ескертті, және жабдықты орнатудың барлық процедурасын өз бетінше орындау қажет болады. Бұл опция маған ұнамады. Мәскеуден келген компанияның бір менеджері маған сұрақтарыма сауатты және сындарлы жауап бере алды.
маған бұл маманың іскерлік көзқарасы ұнады. Осы компанияның менеджері сыпалы түрде жүгінді. Ұнтақтың сыпаттамасы, жабдықтың қажетті қуатты туралы көптеген сұрақтар қойды. Капсулалардың мөлшерін нақтылады ма? Телефон арқылы алдын ала кеңес алғаннан кейін маман қатты жиладың капсулаларын ұнтақпен толтыруға арналған автоматты жабдықты ұсынды. Мен бұл нұсқамен профессормен келісіп, біз таңдалған машинаны жеткізуге келісім жасастық. Бүкіл өндіріс кезеңінде мен электронды поштаға тапсырысымның дайындығы туралы есеп алдым. Қатты желатынды капсулаларды ұнтақпен толтыру машинасы жасалған кезде менеджер жабдықтың жұмысы туралы бейнеролик жіберді. Менің тапсырысым шарт бойынша көрсетілген мерзімде жеткізілді. Машина механикалық зақымдалмап келді. Жабдық сапалы тот баспалтын болаттан жасалған. Біз жабдықты алғаннан кейін екі апта ішінде оны орнатып, іске қосып, қызметкерді оқыта алдық. Мәлімделген талаптардан басқа, машина әртүрлі мөлшердегі капсулаларды пайдалануға мүмкіндік береді. Мен осы компанияның менеджеріне кеңес алу және капсуладағы ауырсынуды басатын дәрі өндірісін ұйымдастыру үшін машинаны сатып алу туралы хабарласуды жоспарлап отырмын. Ол маған сапалы техниканы таңдатынына сенімдімін. Жабдықты таңдау мәселесінде мен өз ісін білетін және онымен қарым-қатынас жасау процесінде керемет нәтижемен жағымды эмоциялар алған кәсіпқойға жүгіндім. Мен жағымды